Бақыт кілті. Жыр дәптерінен. Өлеңді жазған Роза Сұлтаналиева. Шаңырақтың түп қазығы саналар, жан жылуы өн бойыңа таралар. Құтты болсын мерекеңіз көктемгі, ақ пейілді жаны жайсаң аналар. Перзентіңді айналдың да толғандың, бала дедің қызығы бұл жалғанның. Сіздер үшін амандығы ұл қыздың, ең асылы, ең биігі арманның. Жылы сөзі жүректерді қозғаған, ақын бар ма анаға жыр жазбаған? Перзент үшін сөнбейтұғын мәңгілік, жүрегіңде махаббатың маздаған. Ана ақылын даналыққа балаймын, бар ананың сау болғанын қалаймын. Жанұяның берекесі аналар, күлімдесін көкте мәңгі арай күн. Ұл қызының жеңісіне мақтанған, үлкен үміт күтер атқан ақ таңнан. Асыл ана, өздеріңмен жақсылық, әрбір үйдің іргесіне бақ қонған. Мейірім нұр тұнып тұрған көзіңде, жан ерітер жылылық бар сөзіңде. Адамзатқа ана өмір, ана жыр, о аналар, бақыт кілті өзіңде. Өлеңді оқыған автор.